джихад деген термин келеді. 20-дан астам жерінде осындай джихад деген термин қолданған. Соның ішінде 4 орында соғыс мағынасында. Соғыс болғанда елдің тыныштығын бұзу мағынада емес. Елді, жерді қорғау бұл парыз ер азаматқа. Балиғат жасына толған ер азаматтар өзінің отанын қорғау парыз. Мен уақытында мынау Ұлы Отан соғысында біздің ата-бабаларымыз жихад жасады. Неге? Сол фашистік идеологияны егер іске асқанда ол күніміз Құдай біледі не болып кетер еді. Нағыз сонда джихад жасалынды. Демек джихад деген сөздің мағынасы күш жігеріңді жұмсау, соғыс мағынасында алатын болсақ, күш жігеріңді жұмсау. Бірақ джихадтың ең үлкені, ол өзіңнің нәпсіңмен күресу. Сол Табук соғысынан келатқан кезде, Омар Радыханның сөзі бар, «Я Расулла, біз үлкен джихадтан келе жатырмыз» деді. Сөзі пайғамбарымыз айтты, салам, жоқ, біз кіші джихадтан үлкен джихадқа кетіп бара жатырмыз деді. Үлкен джихад деп айтқанда осы өмір. Өмірдегі болып жатқан нәпсіңмен күресу. Бір сахаба келіп пайғамбарымыздан сұрады, «Я Расулла, джихад дегеніміз не дейді?» деп сұрақ қояды. Сөзі пайғамбарымыз «Аль-хаджил мабрур» деп жауап берді. Қабыл болған қажылық дейді. Осы хадистің түсіндірмесінде ғалымдар айтады, пайғамбарымыз ол джихадты сұрады дейді. Пайғамбарымыз оған қабыл болған қажылық деп жауап берді. Екеуінің не қатысы бар дейді бір-біріне. Сол кезде соның ғұламалар, сол сахабалардың сөздеріне сүйене отырып мынандай деген қорытындылайды. Қабыл болған қажылық дегеніміз не десе, пайғамбарымыз айтады, ол анасынан туылғандай пәк деп қайтады. Яғни қажылықтан қайтқан кезде қабыл болған адамдардың қажылығы оған сондай сыйлық болады. Ол пенделікпен жасаған күнәсінен бәрін арылып қайтады сол жақтан, тап-таза болып. Енді сол қалған өмірінің бәрін джихад жасап, сол рейтингті ұстап қал деген сөз дейді. Қажылықтан келген кезде қандай болып келдің сен елге? Таза болып келдің ғой. Қалған өміріңді соны таза ұстап өтсең дейді. Сосын джихад жасайсың сен енді. Көзіңмен джихад жасайсың. Яғни күресесің. Қолыңмен күресесің. Біреуге қылмыс жасап қоймайын. Тіліңмен джихад жасайсың. Біреуге тілім тиіп кетпесін. Ғайбат сөйлеп қоймайын. Құлағыңмен джихад жасайсың. Бірдеңені естіп қоймайын. Деген секілді өмір бойы осындай джихад жасап өтсең ғана аль-хаджил мабрур деп айтып айтсаң. Нағыз қажылық, қабыл болған қажылық ол джихад деді Расулла. Сол үшін ол джихад дегенді дұрыс түсіну керек. Джихад деген тек қана қолына қарап алып, біреуге зиян жеткізу емес. Еліміз тыныш, жұртымыз аман Аллаға шүкір. Біздің елімізде де осындай джихад, яғни күш жігерді жұмсау деген мағынада әрқайсымыз өзіміздің мамандығымызды қолдануға болады. Мысалы мектеп оқушысы, 4-пен оқып жүрген бала, сонда күш жігерін жұмсап 5-пен оқысын. Студент 6 белгімен бітіруге әрекет етсін. Жұмыскер өзінің істеп жүрген жұмысында деңгейін күніге ізденісі болсын ода. Сөйтіп деңгейін көтеретін болса, ол адам күш жігерін жұмсады. А сол күш жігерін жұмсау арқылы ол өзінің көптеген жақсылыққа қол жеткізеді. Сондай мағынада сөзде джихад деп айтылады. Джихад деген яғни талпыну. Алға қарап күш жігеріңді салып талпыну деген сөз. Ол тек қана жаңағыдай соғыс мағынада емес, ол бірақ мағынасы. Ал қалған мынаяқтағы 99% мағынасы ол тек қана жақсылыққа кететін сөздер.